Швецияның Гетеборг қаласында жарылған граната 8 жастағы баланың өмірін қиды. Жарылғыш терезеден лақтырылған уақытта марқұм анасы, ағасы және әпкесімен бірге жатын бөлмеде болған. Олар жеңіл жарақат алған. Ал бала ауруханаға апара жатқанда жолда жан тапсырды. Ол Англиядан туысының үйіне қонаққа келген екен. Жергілікті полицияның мәлімдеуінше, қайғылы оқиға қылмыстық топтардың арасындағы қақтығыспен байланысты болуы мүмкін. Осы мекенжайда өткен жылдың наурызында қарулы шабуыл жасағаны үшін сотталған 8 адамның біреуінің тіркелгені анықталды. Ол кезде қаскөйлер сырақанада шұртқа автоматпен оқ жаудырып, 2 адамды өлтірген еді. Жетеуі өмір бойы түрмеде отыру жазасына кесілген. Бұл сұмдық оқиға. Іште нақты кім бар екенін білмей тұрып, қалайша гранатаны лақтыра салуға болады. Таңым бар. Осы оқиғаға байланысты қандай да бір ақпаратқа ие тұрғындар хабарласады деп сенемін. Бұл мәлімет шабуыл жасағандарды қамауға алуға көмек беретіні сөзсіз.